Aytısqa kelse elim bugün kalmay, tatlı tilden tögiler jırım balday. Assalamu aleyküm Almatıga, kulpurup künnen günge kubulganday. Tezirek men aytısqa kiriseyin, onsızda az uaqıtqa şığındalmay. Jerebeden joluqtı asıl ağam biz üşin är uaqıtta kunuñnarday. Jas bala dep jasqama jigerimdi, mensinbegen mezgilsi jığılğanday. Kezikken kim bolsa da seskenbeuşen men emes tığırıqqa tığılğanday. Has batır jauın tandap soğıspaydı, bası ketip kalğanşa tuğırdalmay. Muhtarday ağam menen aytısqanda, ket almaspın tuğırğa bugün qonbay. El bayrağın top qalıp top, el bayrağın kol qalıp topqa tüstüm. El qorğağan keşegi sırımdarday ayew ew ew. Dada bildi bekem busun bala, özine el nazarın bursun bala. Assalamu aleyküm Muhtar ağam boyunda öneri var tılsımdara. Jürsünün jüyrügünün bir ediniz, boyunda öneri var tılsımdara. Kezinde sen de mende jas bal edin, ol kezinde oylasan kımsın baga. Özünde ülkendermen şıkkanın da tolkı ben jas şüregin dürsül qağa. Ağındardın köbüsün sen qudın qoy sen, olar dendi sağınıp jürsün bağa. Jas ösüp kökeyinde tespeydi me, artıñnan mına bizdey, mına bizdey jas buğın tusın jana. Mineki ayak ortamızga kep kaldın koy ayt sep kelip tursun kılışın dala. Özünde aksa kaldık jasqa jettin, sonumdan iles almay ırsıldama. Atana ne istesen basqa tüsür, mahalda da karasan bir sır bara. Tağdırdın zan osıp tağdırdın zandılığı osu emes be. Adamdar kolda var da bilsin baga, tolkın getip ağındar ağısqan men, aytısta özgermeytin jürsün gana vayel, yel, yel. Sırım degen aytıstın kara geri, sırıñdı töge vermey kara beri. Almatıga kep turgan jaña gana kasında Muhtar degen ağan edi. El qorğağan sırımday dep koyasın özüñe artık bergen bağan edi. Atın birdey bolsa dep oylay berme, ol sırımdar senderden sanalı edi. Ol sırımda el qorğap ketpeseñ de öz özüñdi qorğasañ jarar edi. Ayhay ahaw. Enim kep kasımızga taltayadı, oğan nesin köngülüm ortaya da. Sen de bugün kartaydın dep otursun, kolumda körüneme şaltayağı. 35'ke jaña gana kep oturmın, jasaytın jasımda var sonda yala. Jambıldar jüzge deyin aytısı koy, jaman koy segünde kartaya da. Ayhay ahaw. Tutam tül tutuk basa josulamın, söyleydin sözden nesin tosulamın. Jasımdan bırak dağı bir adetim, jasandılık degenden şoşınamın. Aytısta osu bir jaman adet bar koy, kişkene erettesek osu jağın. 92 şumakpen amandasıp, aytıstın alamız bar bosu ağın. Ağayındar endişe men ne deyin, ölüñnin köbeytpeyin bosuranın. Aldımdağı amandasıp ketken jaña aqındardıñ sözüne qosulamın. Ayhay ahaw. Örgündey qaqtamay kepken qıstıñ, ölenge özüm şereñ ot bergişpin. Keşe mında keliwim kerek edi, şamasy osı boldı jetken küştiñ. Uşağım Almatıga jaña qondı,
Arkasında evliliğin ot ben küştün. Ahırında ağayın osu mene kanatına ilesip jetken küştün. Akşarızım albırap janağana, iki ayağım salbırap kökten tüstüm ayı ayağı. Bir aytısqa talıp qamay, talıqsımay. Сәлде болса күштірек танытшы шырай. Мынау айтыс өзгеше байқап тұрсың. Ала алмайсың ешкімнен бағыт сырай. Көзіңнен үрей байқап тұрмын інім, орманға қорқып кірген қорықшыдай. Қорыққанды білдірмей не де болса танытып жан-жағыңа қауіпсің ай. Кезегіңді берейін олай болса. Тіл тиегін ініміз ағытсын ай. Әбіржіп ау бауырым сонша бауырым әбіржіп не көрінді. Жағдайыңда отырғанда халық сырай. Ескек жоқ қайықпен тұманды күн теңізге шығып кеткен балықшыдай ай қаяқау. Атадау біздің жақсы бір танымыз. Біздің де бар ғой аға шырқарымыз. Өзіңді қорғап алшы деп қоясын біз деген арқа жақтың сұңқарымыз. Ярас өзімді көп мақтамаймын демеймін біз жігіттің сұлтанымыз. Өзімді қорғауға күш жетеді ғой. Өзімді қорғауға күш жетеді ғой. Бәрмен соғысуға ынталымыз. Екеумізде кім келсе де женетігін тама есет батырдың ұрпағымыз айеу-еу-еу. Ағасы қошеметпен тер берсіңдер, айтылған әр сөзіңді жөндерсіңдер. Балықшыдай дек қоят бұл үнісін, әйтеуір сахнада тергерсіңдер. Әбіржіме, әбіржіме деп айтасың, жастарды менсінбейтін менсіңдер. Өзіңде жас болдың ғой, өзіңізде ағасы жас болдыңыз. Бұл айтысқа дәл солай келгенсіңдер. Мен ағасы балыққа шықпаймын ғой. Сіздер қошеметпен тер берсіңдер. Біз арқа тек жылқымен жүреміз ғой, онымызды сан мәрте көргенсіңдер. Қайығына мініп ап жүретұғын, балыққа шығатұғын сендерсіңдер. Айтады мұхтар дайын дарыным не, біздерге айтады екен тағылым не. Мен сізді баяғыдан білуші едім, еліктеушем алмасам да әлі жүлде. Мінекей қарсылас боп шығып қалып, бауырыңды салып отсың әбігерге. Біз екеуміз таманың баласы едік, сен мені жақыным де бауырым де. Ал енді бүгін менен осық бетпе. Айтасын мұхтар дайын дарыным де, қылыш қанша өткір боп тұрғаны мен, қынабына өтпейді ау бәрі бірде. Ағаммен айтысатын күн жетті шын, біздерге миығыңнан күлмекпісің. Еліңде көп жағды мәселелер болып жатыр, басқасында солардың жүрмекпісің. Батыста қуаншылық болып жатыр, соларға көмектесер күн жеттішін. Құрметтейтін азамат шығыпты ғой, бұл күнде көп адамдар үлгеттісін. Жас баладай сен солай шығалдың ба, жоқ әлде қажет емес деп әлде жүрмекпісің. Сөзін сөйлеп сен жүргеннен соң елжігін көтеруге міндетсін. Құрметтей жас балаға қарағанда көп адамның алдында құрметтісің. Айу-ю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 
Сырымжан шыға салып шыңған да, бұзылған өңің менен түсің бар да, тамамын тамамын деп қоймайсыз ғой, ортақпыз ғой халық пен мұсылман, қазақ пен мұсылманға. Оруды айтып не қыласың Алматыда, көк байрақ пен қыранды ұшырғанда. Сырымнан медет сұрап отыр едің, өз атаңды таптың ба қысылғанда. Аяз ойым қалайша қармайды, атқан оғың жаныма дарымайды. Жас балалар ағайын осындай ғой, шыға сала сұрайды бәрі бәйгі. Жастарды құрметтеуің керек дейді, аузыма кеп сал дейді ағымайды. Дәл қазір саған ешкім көмектеспес, есетті гүл шақырсаң да абылайды. Аталарды ортаға сала берме, мұқтартысын қалай саған жаным айда. Айқасқа шыққаннан соң айқассаңшы, күресте күші атасын танымайды. Айқай ақыл, балықты айтсам жүрмін деп жылқы бағып, Сырымжан орта жолда шырқырадық. Әрбір сөздің астарын ұғу керек, ат бас бұрын қолыңа мылтық алып. Мен едім ақын жүрек құйын кеуде, иілемін қашанда иілгенге. Жүрсін ағам соңында сарбаздарын тағы бір салмақшы екен диірменге. Алыстан ат терлетіп келіп қалдым, оңай жол тауып қайтем қиын жерде. Жүйрік деген бабында жүру керек, жарыс өтіп жатқан соң жиіргенде. Атағымды бұлдаған жан емеспін, алтын домбыралы ақын деп сүйінгенге. Алтын сақа болғаным кімге керек, алшы түсіп тұрмасам ергенде. Айқай ақыл, артық жүрсең бауыр, артық бауырым, бәл бүгін кем жүресің. Ағаң туды құлатпас ер білесің, құрметтен сәл құрметің жоғары деп сырымыным маған кеп кергімесін. Батыстағы жағдайды мен білемін, бірлік пен барлық халық жеңді десін. Қолымменен шөбіріп аттандырдым, оны да өз көзің, оны ол тірлігім барағым жөн білесің. Сен өзің не істеп жатсың арқа жақта, менен жауап аласың енді несін. Батыстағы жылқысы қырылған жұрт, жылқының жағдайын сен білесің. Айқай ақыл, ай. Інім деп даралашы сырымдайғы, мен өзіңе арнайын жырымдайғы. Аға деген бауырға жақын болат, қас болып қыннан қылыш суырмайды. Алтын домбыралы ақын мен шыққаннан соң, ярас жағдайымда қиындайды. Мен өзіңді шын жақын аға көрем, көтеріп жүресің ғой ініңдайғы. Сыйласып дәл осылай жүре білсек, сыйластықтың шеңбері сұйылмайды. Ағаға іні қайта бұйырған мен, ініге аға қайта бұйырмайды. Ауай, еу, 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 еу. Келетін қанат қағып самғау қалы, Қазақстан жалғызым жалғандағы. Мінезі қойдан жуас болған менен, арстандай ақырар арланғаны. Кешегі зар заманның кезенінде, қазақтың босамаған зардан жағы. Ал бүгін егемен біз азат елміз, бабаның орындалған армандары. Бірақ та тәуелсіздік қазағымның оңай жолмен келмеген бағланбағы. Қансасыған алаңда мұзғырсанған жастарыңның қамал боп қалған бәрі. Біздің бөрі жігіттер жүрек жұтып, аюменен айқасқан аңғардағы. Кеш сол жас боздақтарым кешегі мәңгілікке, қайталанбас қазақтың абадан арландары.
Kayrat yer bol lezzetler ol isimdir. Eş vakit şağılmaytın tauzan qarı. Tevelsizlik deytigin bau bakşamnın. Negizin kalap ketken bağbandar vay ev ev ev. Aman bol nuqtardayın karanarım. Özünde ağam qoy, özünde men her sayın ağa, özünde men her kezde ağaladım. Yara sel tosırqap men qaldım qoy, körsetpedim boyumda şama varın. Aya jerebeden jüp bolıp biz ekeumiz. Kızdırdık Alataudun alamanın. Baska baska ağam şıkkanım jaksı boldı mına siz ben artık koy ağam eni talağanın. Özünde er vaqta silap jürüp bedelin köteremiz narağanın. Siz benen sağınada aytısqanım bir evge ağa boluğa jarağanım ayev. Дейсің бе абыройды қасықтаймын. Інім болсаң жанымда жасытпаймын. Ек кезек болған соң қоштастың ғой, асықсаң жүре бермен асықпаймын. Әрбір ойдың астарын ұғалдың ғой. Әр сөзіңде деп отсың қыранмын ғой. Ініге аға ешқашан табылмас деп елде жоқ мақалды сен шығардың ғой. Мен қалай мұқтахым боп байқалмаймын, жорғадай түссем жолға тайып алмаймын. Алматыға андасанда бір келемін, ортаңа келгеннен соң ғой толғаймын. Аламанды қыздырдық деп отырсыз, дегендей топқа түссем шайқалмаймын. Қыздырдық деп бауырым қосып айтпа, тап сені қыздырды деп айта алмаймын, айқай ау. Кәл бүгін торғайда ақын, тотыда ақын. Çıkarğan tavanasın şoqıp atın. Sondaylarga osı aytış jaqsı boldı. Arının tartada aytpese sotına kim? Sınğa tüsse balalar sır beredi, temirdey topıraqtan totuq atın. Halkta jüyrüklerden şarşadau deyim. Sözleri tıngdalmaytın oqılatın. 50 minit ayın aytısıp aqtıqsın da ek ağız söz tabalmay oturatın. Ayqay ağau. Bul aytıs babalardan kalgan jolau. Ärine äңгімемде жалған жоқ ау. Үш рет іріктепті осы айтыста, әлде де мұны менен болған жоқ ау. Талғамы таудан биік жер бетінде тап Ақсуат секілді аудан жоқ ау. Токиоға баратын жандарды да дәл осылай іріктеп алған жоқ ау. Бұл бала деп отырмын жас бірақта. Жас болсаң бұлақтайын тасқын атпа. Дулаттардың өзінің есебі бар, қарамай іріктейді бас құлаққа. Сайтасындай жиналған ақындар да. Ақындарға байқап тұрмын басқаша аштық ақпа. Жайтастарын қалдырып Алатауға, асыл тасын апармақ Ақсуатқа, айқай ақау. Әрбір сөздің ұғынсаң мағынасын, дей алмаймын ағайын жалығасың. Жүкеңнің жүйріктерін көрдіңдер ғой, десі басым байқасаң бәрі басым. Сырымжан сахнадан асықпасай кеткен соң Алатауды сағынасың. Сахнаның сыртында жүрген кезде айтсайық айтсайық деп қағынасың. Сахнаға айтысқа келген кезде қайтайық қайтайық деп жалынасың. Ініміз қол қусырса тұрайықшы, әрі қарай ақынның арнасын. Маңдайыңда су-су боп бара жатыр, қозғалса қозғалайық нағыласың, айқай ақау. Айтыс деген осындай хан талапай. Батырып жатқан жоқпыз балға бақай.
Осы менен айтысты тәмамдай, қазылар шешеді ғой әр қаратай. Домбырас топасыңа бір шығайын, көзіме бір көрінші тарбағатай айқай ақын. Жақсы. Қазылар, жас ақын Сырым Нығызбаев Қарағанды облысынан сөзді бастаған соң